Неліктен табалдырықты баспайды? Адам ата қағбаның іргесін қалап, оны Құдайын үйі деп атайды. Қағбаға құлшылық жасап, есірген жерін жөндеп тұрады екен. Дүниеден өтерінде ұлы шешке қағбаның кілтін сатып, оны күтіп таза ұстауды аманат етіпті. Шешәке өсиетін бұлжытпай орындайды. Оның ықылас пейіліне риза болған Жебірейіл шешке үй салуды үйретеді. Оған дейін адамның ұрпағы ағаштан салынған лашықтарда өмір сүрген екен. Шеш құрылыс өнерін үйренген соң алғаш өз үйін кірпіштен тұрғызады. Баспанасы дайын болған кезде оған бірінші болып қонаққа келген Құт екен. Ол үйін орын беруін сұрайды. Шеш қалаған жерінен қоныс ал дейді. Құт табалдырыққа келіп жайғасады. Осыған орай ел арасында табалдырықта тұрма, табалдырықта баспа, үйдің құты қашады деген ырым сақталыпты. Артынша шештің үйіне бақыт келіп бас сұғады. Ол төрден орын беруді сұрайды. Шеш рұқсат береді. Бақыт төрге жайғасады. Қазақта құрметті қонағын төрге отырғызып, батастыра осы ырымнан қалған екен деседі. Бақыттың соңынан береке кіреді. Ол шештің дастарханына орын алыпты. Дастарханда береке бар деген түсінік осыдан қалыпты.